енді осы және өзге де жаңалықтар толығырақ жыл басынан бері сыбайлас жемқорлыққа қатысты 1200 іс қозғалып 750 лауазымды тұлғаның қылмыс әшкереленді бұл жөнінде бүгін президенттің қабылдауында болған агенттік төрағасы олжас бектенов айтты сондай ақ қорлар елден заңсыз жылыстатылған қаржы активтерін қайтару туралы да айтылды олжас бектеновтың мәлімдеуінше аталған шаралар аясында халықаралық ынтымақтастықты кеңейту жұмыстары жалғасуда қазақстанның еуропа кеңесінің сыбайлас жемқорлық үшін қылмыс жауапкершілікі жөн конвенциясына қосылуы жемқорлардың көлеңкелі табыстарын ашу ісіндегі тиімді әдістердің бірі болмақ кездесу қорытындысы бойынша мемлекет басшысы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің жұмысын күшейтуге қатысты бірқатар тапсырма берді шетелге заңсыз шығарылған қаражатты елге қайтару мәселелері бойынша баяндадым ә, және агенттік тарапынан бизнесті қорғау бағытында жасалынып жатқан жұмыс жайында ақпарат бердім мемлекет басшысы мен баяндамамды тыңдап агенттікке тиісті тапсырмалар берді